Ресей Әзербайжанмен шын мәнінде соғысқалы жатыр ма? Қазір сарапшылар екі жақты көзқарас айтады. Солардың аргументіне тоқталып көрейік. Ресей Украинадағы соғысын аяқтамай жатып, тағы бір қарсылас тауып алды. Бұл Еуропа емес, Оңтүстік Кавказдағы Әзербайжанмен текетірес. Алайда мұндай соғыс тек екі ел арасындағы текетірес емес. Ресей мен Түркия секілді бұрынғы империялардың ықпал жүргізетін аймақтарға талас соғысы болатын түрі бар. Кейінгі кезде осы әңгімелерге арқау болып жатқан бір нәрсе бар. Ол Ильхам Алиев, яғни Әзербайжан президентінің кейінгі сұхбаты. Онда ол Ресей саясатына қарсы өткір мәлімдеме жасаған. Ол кеңестік кезеңді Әзербайжанның оккупациясы деп атады. Бұған қоса ресейлік әуе қорғанысы Әзербайжан ұшағын атып түсірген оқиға. Сондай-ақ Екатеринбургтегі әзербайжандықтардың қазасы екі ел арасындағы сенімді одан сайын әлсіреткен. Тағы бір салқындық түсірген оқиғаны айтайық. Кейінгі кезде Ресей Оңтүстік Кавказдағы басты арбитр ретіндегі ықпалынан айырылды. Ал осы жерде дипломатиялық ұстанымға шақырған тек Вашингтон болған еді. Қарабақ мәселесінде Ресей Арменияны қолдай алмады, ал бейбіт келісімге ақша араласқан. Вашингтон Әзербайжан мен Армения арасында келіссөздер өткізіп, Зангезур дәлізін іске қосуға мүдделі. Оған тіпті Трамп жолы деген атау да беріліп үлгерген. Бұл арқылы Әзербайжан Түркиямен құрлық арқылы жанасады. Ал бұған кепіл болып отырған ақш болса, Ресей сыртта қалды. Тағы бірі Әзербайжан Ресейдің Украинадағы соғысына қарсы позиция ұстанып, Украина территориялық тұтастығын қолдайтынын ашық мәлімдеп келеді. Әзербайжанның басты одақтасы Түркия, оның армиясы НАТО ішінде ақштан кейінгі екінші орында тұр. Кейінгі жылдары экономикасы да айтарлықтай өскен. Президент Режеп Тайып Ердоған түркі мемлекеттерінің интеграциясын күшейтіп, жаңа геосаяси күш орталығын қалыптастыруға тырысады. Жалпы Түркия мен Ресейдің қарым-қатынасын тарихи тұрғыдан алып қарайтын болсақ, онда қақтығысқа өте толы екеніне көзіміз жеткіземіз. Мысалы, 5 ғасырдың өзінде 12 рет қақтығыс болып үлгерген. Қазірде мүдделері Сирияда, Ливияда, Қара теңіз аймағында және Оңтүстік Кавказда тоғысады. Егер Ресей Арменияны қайтадан өзінің ықпал аймағына тартуға әрекет жасаса, ал Армения келісімді қайта қараса, Әзербайжан әскери қадамға баруы ықтимал. Мұны Әлиевтің өзі де соңғы сұхбатында айта кеткен. Бұл жағдайда Ресей Арменияға қолдау көрсетуге тырысуы мүмкін. Алайда Армениямен тікелей шекарасы жоқ, ал әскери транзит тек Иран немесе Каспий арқылы мүмкін болады. Мұндай жағдайда Түркия Әзербайжанға жанама қолдау көрсетері анық. Дегенмен Ресей мен НАТОға мүше елдің тікелей соғысы бүкіл әлем үшін қауіпті сценарий болмақ. Ресей Украинадағы соғыстан кейін жаңа майдан ашуға мүдделі болуы мүмкін. Себебі оның әскери машинасы тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Өзіміз білетіндей, Кремль соғыс арқылы халық назарын басқа жаққа бұруды әдетке айналдырады. Алайда ескеретін бір жайт бар. Ресей сияқты мемлекетке дәл қазір екінші соғыс майданын жүргізу қауіпті болмақ. Оның үстіне Азия мемлекеттері де одан теріс айналуы әбден мүмкін. Осындай жаңалықтың бәрін Телеграмдағы ақылтай арнасына салып жүрміз. Жазылып қойыңыз, сілтеме профилде.